Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қор активтерінің 316 миллиард теңгесі кәріз тазарту нысандарын салуға жұмсалғалы жатыр. Яғни жоспарға сәйкес қор қаржысына Бәйтерек холдинг арқылы 24 жоба іске асырылуға тиіс. Өнеркәсіп және құрылыс вице-министрі Тимур Қарайғойшиннің айтуынша, дәл қазір еліміздегі 89 қаланың 69-ында не кәріз тазарту ғимаратын соғу, не жаңғырту қажет. Әзірге 8 қаладағы құрылысқа республикалық бюджеттен 20 миллиард теңге бөлінген. Бірақ әлі жалпы құны 878 миллиард теңге болатын 61 жобаға қаржы қарастырылу керек. Мәселен, 8 жобаға қажетті 200 миллиард теңгені мемлекеттік кепілдік негізінде халықаралық қаржы ұйымдарынан алу көзделіп отыр. Ал 28 жобаға республикалық бюджеттен 346 миллиард теңге қарастырылуы ықтимал. Сарапшы Сапарбай Жұбаев кез келген қор қаржысының үздіксіз жұмыс деген жөн дейді, әрі айтуынша мұндай үрдіс әлемдік тәжірибеде де бар. Бірақ ақша, су, кәрі жүйелерін қалыпқа келтіруге емес, жаңа өнеркәсіп салуға инвестицияланған абзалырақ екен. Біз оны басқа бір керекті, мәселен, жол салуға, қосымша завод салуға істетсек болар еді, да? Оларды тиімді пайдалансақ болар еді. Жаңа технологияларға, информационық технологияларға істетсек болар еді. Ал біз сол ежелгі жаңағы сумен қамтамасыз ету әлгі дейін осы Қазақстанда шешілмей жатыр. Неге? Себебі бюджеттен де бөлінген ақша, осы қорлардан да бөлінген ақша барлығы жемқорлардың қалтасына кетіп жатыр.